Қызылордалық ұстаз Айгүл Мұсабаева тарих пәнін ерекше тартымды әрі қызықты етіп өткізеді. Оқушылар оның сабағын асыға күтеді, өткен тақырыптардан сұрақтар әзірлейді. Барлығы жарасып жауап береді. Тіпті директордың сабағына жас мамандар қатысып тәжірибелерін толыстыруда. Ерекше әдіспен өтетін сабаққа өңірдегі әріптесім Мөлдір Тоқтасынқызы қатысты. Тасқа жазылған тарихты оқушылардың санасына сіңіру оның парызы. Мектептің басшысы болса да міндетін мүлтіксіз атқарады. Әрбір балаға жіті түсіндіреді, тақырыптан қалып қоймауын қадағалайды. Сабақты ерекше әдіспен өткізеді. Алпыс жылдық тарихы бар 140-шы Абылай хан атындағы орта мектепті басқарып отырған директордың әрбір жиыны осында еркін форматта өтеді. Басшымын деп мінез көрсеткен емес. Толыққанды мектебіміз біздің интернет жүйесіне толық қамтылған. Барлық кабинетте STEM панельдер, жаңағы цифрлы форматта оқытылатын бүкіл жаңағы әдеби кітаптар дейміз ғой, міне осының барлығы бізде толық қамтылып тұр. Педагогикалық дизайн мектебі халықаралық деңгейде ашылып тұр. Аталмыш мектепте ерекше білімді қажет ететін 40-қа жуық оқушы бар. Оның 20-ші білім ордасына келіп оқиды. Оларды дамытып ортаға бейімдеу үшін жан жақты жұмыстар жасалуда. Бірге балалармен білім алады, бірге балалармен іс-шаралар қатысады. Оның ішінде біз жаңағы қамқораға қамқорапке жобасы, қоғамға қызмет етемін деген жобалардың аясында жұмыс жасаймыз. Педагогтардың біліктілігін арттырып арнайы курстардан өтеді. Тіпті халықаралық деңгейде шеберлік сабақтарын ұйымдастырады. Жыл сайын жалақылары өсіп, мәртебелері артқан ұстаздар жаңалық енгізуден жарысып келеді. Білім ошағында балаларға сапалы білім беріп қана қоймай, шығармашылық және интеллектуалдық тұрғыдан дамытуға көңіл бөлінген. Біз мектебімізге 7 ғылыми кіші мектепті айта аламыз. Түрлі ғылыми орталықтар арқылы біз өзімізді еркін ұстап, түрлі зерттеулер жүргізе аламыз. Бізде өте талантты оқушылар өте көп. Кітапқа құштар мектеп жобасы да жүйелі жолға қойылған. Оқушылар оқыған шығармаларын өзара талдап, театрландырған көріністе қояды. Шәкірттерді еңбекке баулып, ғылымға қызығушылығын арттыру мақсатында жылыжай егу қолға алынған. Ал балалардың қауіпсіздігі басты орынға қойылған. Мөлдір Тоқтасынқызы, Жасұлан Мәлік, Астана Таймс, Қызылорда.